добирается до мяча, но правила при этом не нарушает. Едигарян. Можно отдавать. Это Плиев. Плиев касание простреливает штрафную. Здесь мяч заметался. Можно бить. Удар. Попадает, по-моему, в кого-то из... Исключительно игровое столкновение. Давайте еще раз смотреть. Была ли рука? Да, похоже на то, что у Душная была. И Сим Гасанов здесь нарушение правил не усмотрел. Еще один заброс в штрафную. Жерар падает в борьбе с центральным защитником. Оказывается, да, наказан. И... Кимылдау керек, және шабулдау керек. Оның орнына қазір біз Кукесидің шабуылын көрудеміз. Алыстан бағытталған соққы және қақпаның маңдайшасы. Көбейту қажет. Жерард Гоудың пасы Дарабаевқа бірден соққы жасауға мүмкіндік жоқ. Екінші реттен Асланның орындауындағы соққыны көрдік, бірақ қақпашы дер кезінде орнынан табылды. Қайрат командасының негізгі құрылтайшысы Казрос Газ компаниясы демеуші. Так, групп, және серіктестер, Казтурборемонт, және Алмала холдинга. Я бұл жерде енді Кукеси командасының қақпашысы жарақат алып қалған секілді. Ескерту қағаздары көрсетілді. Ал Йосип Кнежевич бұрыштама добын орындауға дайын. Жанкерлер гол-гол деуде, гол бере ма, Қайрат ойыншылары тағы бір қауіпті, және гол! Аслан Дарабаев алаңға бекер шықпаған екен. Кезекті бұрыштама добы орындалған сәтте Қайрат ойыншыларының бірінші соққысын қақпашы қайтарған болатын, бірақ Дарабаев дер кезінде өз орнынан табыла білді, және осылайша матч аяқталар тұста Қайрат командасын бірден ол есеппен алдыға шығарды. 20-шы нөмірдегі Юлходжа төрешіге өзінің өкпен азын білдіруде. Бұл жерде ойын тәртібі бұзылды десе керек, бірақ қақпашыға ешкім ол жерде кедергі келтірген жоқ. Ал Аслан Дарабаев бұл Владимир Байстың джокері болып шықты. Екінші таймның ортасында алаңға шыққан Дарабаев әзірге Қайрат командасына жеңіс алып келіп тұр. Әйтсе де әлі ойнайтын уақыт бар, және қателеспесем, қазір Кукеси командасы қалған ойын уақытын таза шабуылмен өткізетін болуы керек. Міне қараңыздар, қақпаға бағытталған бірінші соққы. Дарабаев ешқандай офсайдта болған жоқ, ешкімге кедергі келтірген жоқ. Таза гол, сөзсіз 1-0. Қайрат командасы алда. Тағы бір рет қайталап көрейік. Бірінші соққыны орындаған Жерард Гоу болған екен, ал қайтара соққы орындау.